Мыңатай Қыстаубайұлы, 20 ғасырдың қазағымын. Арманымның асқарына шығар мекем, талқысына тағдырдың шыдар мекем, алабұртқан жанымның арпалысын, дос жараным, қамқоршым ұғар мекен. Лауазымды, көшпелі малданбадым, жарамсаққа жат мінез алданбадым, жыр шумағын өруге талаптансам, о, бауырым, сен маған таңданбағын. Сонда көрсең жанымның тербелісін, тағдырды да көкпардай өңгересің, ұмытады өз басын болмысын да, отаныма ұнаса өнген ісім. Жас ұрпаққа ұнаса өнген ісім, ода менің өмірім, өр жеңісім, отанымның аялы құшағында тоқтамашы толқынды тербелісім. Мұрасы боп әкемнің қалған маған, шыңдары өмірдің ол армандаған, қолы жетпей аңсаған биігіне, көзін жұмған, аңсауын жалғап маған. Ұстаған ем әкемнің етегінен, ышқынды да тастады жетегінен, орны сипап қалды мен жер бетінде, әкетті оны көк дауыл көтерілген. Қол қусырып, аңырап тұра алмадым, нық ұстадым еңбектің құралдарын, әкем салған сүрлеуге тас төседім, түзетсем деп әлімше бұраңдарын. Шаққып кидім әкемнің шекпенінде, ие болдым етектей кетпеніне, аялады әке боп сүйікті отан, маңдайымнан содыр қол шертпеді де. Қалам берді, қолымнан күректі алып, интернатқа жайластым жүдеп барып, тартып мініп, ат жалын алға бастым, бақытына бет алды үдеп қалып. Шықпасам да тұлпардай топты жарып, игіліктің ақ үйін соқтым анық, миллионның бірі боп қатардағы ақ арпақ тұтатқан отты жағып. Туған жердің шарладым қыраттарын, маздатыстым Қызыләуіттің шырақтарын, қопарысып тауының кең қоймасын, тың өлкеге бұрыстым бұлақтарын. Жер бетінде бар екен сотқар қылып, фашизмді сілтеді шоқпар қылып, отаны тап берді тұтқиылдан, әкетпеші мені де көкпар қылып. Көп ұлтты отанын қазағымның, қара ниет жандардың азабымын, бұғып қанша жұмсайтын қарақшының қос өкпесін суырар ажалым.